Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен итальянский сметанник дайындаймыз. Керекті заттардың мөлшерін видеоның астына көрсететін боламын. Алдымен ыдысымызға жұмыртқаның сарысын салып, үстіне қант салып, миксерлеп аламыз. Одан кейін бөлме температурасындағы майды салып, тағы да миксерлейміз. Еліктен өткізілген ұнға қамыр қопсытқышты салып, араластырып аламыз. Одан кейін массамыздың үстіне құйып, біркелкі қамыр болғанша қолымызбен илейміз. Міне біздің қамырымыз дайын. Енді оның бір кішкене ғана бөлігін алып, салафанға салып, мұздатқышқа қойып қоямыз. Одан кейін формамызды дайындап аламыз. Астына пергамент төсеп, қалған бөлік қамырды кішкене жайып, формаға салып, жан-жақтарын көтеріп, формаға жайып шығамыз. Енді салмасына кірісеміз. Ол үшін құрғақ ыдысымызға жұмыртқаның ағын және шым-шым тұзды салып, миксерлейміз. Ыдысымыз міндетті түрде өте құрғақ болуы керек. Одан кейін қантты аз-аздан қосып, миксерлейміз. Бізде өз массасын ұстап тұратын белок шығу керек. Міне біздің белогымыз дайын. Одан кейін үстіне еліктен өткізіп, кукурузный крахмалды қосамыз. Лопатканың көмегімен төменнен жоғары қарай араластырып аламыз. Соңында қаймағымызды қосып, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Қаймақ міндетті түрде 20% болу керек. Біздің салмамыз дайын. Енді қамырдың үстіне салып, бір тегіс етіп жағып шығамыз. Мұздатқышқа салған қалған бөлігін үккіштің үлкенінен өткізіп аламыз пирогтың үстіне. градус алдын ала қызып тұрған пешке 30-40 минутқа салып аламыз. Міне біздің пирогымыз дайын. Пирогымыз әбден суы керек. Одан кейін барып формасынан шешіп, кесіп дастарханға ұсынамыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте үлпілдек болып шығады. Баршаңызға ас болсын.